Көліктің құлағында ойнағанымен ереженің мағынасын дұрыс түсінбей қате түсініп жүрген жүргізушілер жолда көп. Сіз солардың бірі болмаңыз. Ережені мұқият түсінген қырағы жүргізушілердің қатарында болыңыз. Ол үшін біздің мына видеоларымызды жібермей қараңыз. Сіздерге бір жолдағы күнде болып жатқан жағдайларды айтайын. Әсіресе бұл кептеліске қатысты. Жолда жүрген кезде жүргізушілік мәдениетіміз жоғары болып, және мына ережені сақтап, қолданып, сол ережені біліп жүргеніміз абзал. Енді қараңыз, сізге бір жағдайды көрсетейін. Осы жағдай жолда күнде орын алып жатыр. Мына жағдайда қарасаңыздар, көрсетілген жағдайда ақ автокөліктер жүріп бар жатыр. Олардың алдында жүріп келе жатқан кезде мына жерде жаяу жүргінші өткелі тұр. Жаяу жүргінші өткелі реттелетін, яғни бағдаршам орнатылып тұр. Бағдаршам қызыл жанған кезде мына ақ автокөліктер тоқтайын деп жатыр, иә? Қараңыз енді. Мына ақ автокөліктер келе жатқан кезде бағдаршамда сары жанып, одан кейін қызыл жанды. Ал мына жақта іргелес аумақта қызыл автокөлік жолға шықпақшы. Одан кейін қарсы бағытта тұрған қызыл автокөлік ол солға бұрылып, осы іргелес жолға кірейін деп тұр. Енді мына жердегі ақ автокөліктер бұл жағдайды жан-жағына қарап түсініп, жүргізушілер осы жердегі түсініп, мына жерде бағдаршамның қызыл жанғанын көріп, осылай тоқтап, мына екі жақтағы қызыл көліктерге жол беріп, осылай өткізіп жіберсе керемет көрініс. Міне бұл жүргізушілік мәдениет. Бұл мына жолдағы жағдайдың барлығын дұрыс түсініп тұрған мына жүргізушілер, ақ автокөлікте отырған. Ал осындай жағдайда мына жерде қарап отырсаңыздар, қызыл автокөлік солға бұрылып, осы іргелес жолға кірді, одан кейін мына қызыл автокөлік жолға шықты. Бұл жерде мына бағдаршамда жасыл жанған кезде әрі қарай барлық жүріс жалғасып кетеді, иә? Ал егер мынандай жағдай болатын болса, осы жерде ақ автокөліктердің жүргізушісі мына жан жағындағы жағдайға қарамай, тек қана өзінің қара басын ойлап, мына жерде тақалып ақ автокөліктерге қызыл жанған кезде осылай тұратын болса, ол кезде мына қызыл автокөліктер жүре алмайды, иә? Тупик. Яғни ол қызыл автокөліктің артындағы көліктер осылай кептеліс пайда болады. Мына бағдаршамда қызыл жанам дегенше, мына ақ автокөліктің артында да басқа көліктер толады. Содан кейін мына қызыл автокөліктерге мына жүру мүлдем қиынға соғады. Осылайша, құрметті оқырман, осындай жағдайда сіз кезіксеңіз, сіз түсініп алыңыз, иә? Осындай жағдайда сіз көріп тұрсыз алдыңызда бағдаршамда мына жасыл түс шыпылықтап, одан кейін сары жанып, қызыл жанайын деп жатқанын сіз білдіңіз, немесе қызыл жанғанын көрдіңіз келе жатқан кезде. Бірден сол кезде жан жағыңызға қарап осылай әрекет жасағаныңыз дұрыс. Себебі сіз алдыңыздағы ақ автокөлікке тақалып алсаңыз, ол кезде артыңыздағы көлік сіздің артыңыздан еріп келеді. Сонда я артқа жүре алмайсыз, я алға жүре алмайсыз, мына қызыл көліктерге әбден кедергі келтіріп тұрасыз. Осындай жолда айтылмаған жағдайлар көп. Енді бұл жағдайдың да бір қаупі бар. Қандай қауіп? Мысалы, сіз өзіңізді мына қызыл автокөлік бар ғой, солға бұрылып жатқан, соны жүргізіп келе жатырмын деп ойлаңыз. Солға бұрылып келе жатқан кезде мына сізге жақын жолақтағы ақ автокөлік сізге жол береді дағыны, ал мына одан кейінгі жолақтағы ақ автокөлік жол бермей жүріп қалады. Сол осындай жағдай дәл менің көз алдымда жолда болды. Мына қызыл автокөлік жүргізушісі тезірек өтіп кете қояйын, мына жерде маған жол беріп жатыр ғой деп өтеп жатқан кезде мына бірінші жолақта тұрған ақ автокөлік келіп оған соқтығысады. Осындай жағдайды алдын алу үшін не істеу керек? Әрине бұл жерде кінәлі кім? Кінәлі әрине мына қызыл автокөліктің жүргізушісі. Ол өзіне жол беріп тұрғанына көз жеткізіп барып жүру керек, иә? Яғни бұл жерде ол басымдыққа ие емес, бірақ мына жерде жол беріп тұр жүргізушілер, сосын ол өтіп жатыр. Енді жол беріп тұрғаннан кейін ол мына келесі жолақтағы жүргізуші оған жол беріп тұр ма, оны да мұқият қараған дұрыс. Ал мына ақ автокөліктің жүргізушісі өткізіп жібергенді дұрыс санамады. Өткізіп жіберу керек еді негіз бұл жерде. Себебі ол бәрібір қайда барады? Мына қызыл автокөлікті өткізбегенде ары қарай барып автокөліктің артына барып тұрады. Себебі әлі жасыл жанған жоқ. Сондықтан да құрметті оқырмандар, жолда жүрген кезде осындай жолдың қырсыры бар. Жол ережесін дұрыс түсінген адам оның барлығын жасайды әрине. Дұрысынан. Сіз осындай қырағы жүргізушілердің қатарынан болыңыз. Бұндай жүргізушілер жоқ деп айта алмаймыз, бірақ көп те емес. Осыны көбейту үшін мына біздің видеоларды көпшілік көргені жақсы болады. Көпшілік көру үшін сіз мына көрермен бөлісіп, жақындарыңызбен бөлісіп осы видеоларды таратсаңыз, мына жолда жүрген кезде сізге де бізге де қауіпсіз болмақ. Менің сіздерге көрсетіп тұрғаным жай ғана бір мысал. Бұндай жағдайлардың түр-түрі бар.
Мына іргелес жол ол қиғашынан тұруы мүмкін, немесе басқа жақтан тұруы мүмкін. Жалпы бұл мысалды мен сізге көрсетіп жатырмын. Сіз де жүргізушісіз, ертең сіз де қызыл көліктің орнында боласыз дегендей, жүргізушілік мәдениет дамыса деген ниет. Алдыңызда қиылыс тұрса да, сіз бағдаршамның осы қызыл сигналын қарасаңыз, алдыңызда көліктер қызылға тоқтап тұр. Сіз мына оң жағыңызда іргелес жол тұрады. Сіз мына солға бұрылып жатқан көлікті өткізіп, содан іргелес аумақтан шығып жатқан көлікті өткізіп жіберсеңіз, ол құба-құп болады, иә? Керемет көрініс. Бірақ жаңағы айта кеткендей, қауіпсіздік бірінші орында болу керек. Өткізіп жатқанда да сіз жүргізушілердің түріне қарап, дұрыстап келісімін алып барып жүріңіз. Себебі ол сізге өткіздім деп айтпай қалып жүріп қалуы мүмкін. Сол кезде жол көлік оқиғасы жоқ жерден орын алып қалады. Жол көлік оқиғасын болдырмай, осылай қырағы болып, бір-біріңізге мәдениеттілік көрсетіп жолда жүрген абзал. Ережеде нақты жазылып тұр. Мысалы, қиылыста сізге бағдаршамда жасыл жанғанның өзінде, егер қиылыстың арғы жағында кептеліс болған болса, сіз қиылыстан өтіп кетпейтіндей жағдай болса, онда сізге қиылысқа шығуға тыйым салынады, жасыл жанып тұрса да. Неге? Себебі сіз мына кесіп өтіп тұрған жолдағы көліктерге кедергі келтіресіз, яғни қиылысты жабасыз. Сіз егер осыны менің айтқанымды қазір дұрыс түсінбей тұрған болсаңыз, осы мысалға қараңыз. Мысалы, осы жағдайда жасыл жанады, мына қиылысқа шығып, осылай тізбектеліп тұрып қалады. Яғни, бұл жерде кептеліс болды. Дәл қиылыстың үстінде тізбектеліп тұр. Мына кесіп тұрған жолдағы жүргізушілерге жасыл жанғанның өзінде, бұл жерде олар физикалық тұрғыда өте алмайтыны қиылыстан. Ұшып өтпесе әрине. Және мынандай жүргізушілер бар, иә? Мына жолда келе жатқан кезде, әсіресе мына трассада көп жүргізушілер білетін шығар, мүмкін білмейтіндер де бар шығар. Бірақ осыны мен айтып өтейін, иә? Мына жүк көліктерінің жүргізушілері сізге жолда негізі трассада жақсы жүргізуші болса, ол көмектеседі. Жүк көлігі ол габариті үлкен көлік. Сол себептен мына жүк көлігінің ар жағындағы жолдағы жағдай көрінбейді, өте белгісіз болады. Сондықтан мына жүк көлігі алдыңызда келе жатқан кезде, сіз басып озайын деп жатқан кезде маневр қауіпті болатын болса, мына жүк көлігінің жүргізушісі осылайша міне сол жақ поворотнигін жағады. Ал егер сізге жүріс қауіпсіз болатын болса, яғни басып озу, ол кезде мына оң жақ поворотнигін жағады. Басып озуды орындаудың өзіндік тәртіптері бар. Бұл жерде бұл жүргізушілердің бір-біріне көмегі әрине, бірақ бұл сізге көзді жұмып тұрып басып озуды орындауға рұқсат бермейді. Басып озудың өзінің шарттары бар, соны орындауыңыз керек. Оны мына біздің каналдан қарасаңыз болады. Біздің каналда арнайы видео бар, басып озуға арналған. Біздің каналда өте пайдалы видеолар көп, солардың барлығын бірін қалдырмай қарап шығыңыз. Ережені түсініп, және түсінбеген жағдайда комментарийге жазып, сұрап, және өздеріңіздің ұсыныстарыңыз болса, осыны түсіндір, мынаны түсіндір деген, соның барлығын комментарийге жазсаңыздар, біз соны оқып, ұсыныстарыңызды қабылдап, осы келесі шығатын видеолардың барлығында соларды кірістіріп, түсіндіріп, түсінбеген жайттардың барлығын ашық анық айтып өтеміз. Құрметті оқырмандар, басып озу ол өте қауіпті маневр. Сондықтан басып озуды жасаған кезде 7 өлшеп 1 рет кес деген дәл осыған айтылған болу керек. Жолда жүрген кезде қырағы болыңыздар. Мына рульге отырған кезде бірден А нүктесінен Б нүктесіне аман жетуді ойлаңыз және соны бірінші орынға қойыңыз. Әрине, бұның барлығы айтуға оңай, бірақ жасауға тырысуымыз керек. Және осы видеолармен жақындарымызбен, жақын таныстарымызбен бөлісіп, осылай жақсы ақпаратты бір-бірімізге жіберуге міндеттіміз.